құрметті көрермен, осы әлеуметтік қолдау жалпы зиянды ортада жұмыс істейтін азаматтар үшін берілетін төлемақы президент жолдауында да айтылған еді. Енді бүгінгі күні қанша азаматқа тағайындалып отыр, соммасы қанша, және де жалпы шарттары қандай, арнайы төлемдерді тағайындаудың осы жөнінде кеңінен талқыламақпыз студияда. Студия қонағын таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің басқарма басшысы Шалқар Оразбеков мырза келіп отыр. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Студиямызға қош келдіңіз. Уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Жаңа атап өткенде, енді президенттің былтырға жолдауында бұл тетік қарастырылды, бұл жөнінде айтылды, осы зиянды ортада қызмет ететін азаматтарға төлемақы қарастырылуы қажет деп бірінші қаңтардан бастап бұл іске асып отыр. Иә, қазіргі таңда төлемдер тағайындалған азаматтардың саны және сомасы қанша болды, осы жөнінде айтып берсеңіз. Рахмет. Иә, әрине, бана мемлекет басшысының өткен жылғы кезекті халыққа жолдауында осы зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін азаматтарға арнаулы әлеуметтік төлемді енгізу туралы тапсырма берген болатын. Сәйкесінше мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап осы зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін азаматтарға арнаулы әлеуметтік төлем тағайындалу басталды. Енді бүгінгі күні арнаулы әлеуметтік төлемді алу үшін 10 000-нан астам азаматтардан өтініш келіп түсті, тағайындалды. Және сол азаматтарға, оның ішінде мынау өңірлер бөлінісінде алатын болсақ, көбісінше мынау Қарағанды облысында бана 1900-ға тарта азамат бүгінгі өтініш берген. Одан кейін мынау Қостанай облысы, 1400-ге жуық Шығыс Қазақстан облысы, Павлодар облыстары, енді осы өңірлерден көп азаматтар бана арнаулы әлеуметтік төлемге тағайындау үшін өтініштерін білдірді. Енді орташа былай көлеміне тоқталатын болсақ, әрине негізгі біздің алдын ала есеп бойынша банағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақының қоры есебі бойынша осы ағымдағы жылы 24-ші жылы 37 000-нан астам азаматтың негізі осы арнаулы әлеуметтік төлемді алуға құқығы бар. Негізі сол кісілердің ішінен бана бүгінгі күні 10 000-дай жуығы өз өтінішін білдірді. Орташа көлеміне келетін болсақ, әрине бұл бана біздің есеп бойынша 208 000-ды құрап отырған. Негізгі төрт көзден жүзеге асырылады. Ол бірінші кезекте банағы республикалық бюджеттен 2 айлық күнкөріс деңгейінде. Оны өзіңіз білесіз, мына республикалық бюджет туралы заңына сәйкес бүгінгі күні бана айлық төменгі күнкөріс деңгейі 43 407 теңгені құрайды. Одан кейін мына екінші күн көзі арнаулы әлеуметтік төлемнің бұл бана жұмыс берушілердің қаражатының есебінен 1 күнкөріс деңгейінде, үшінші бұл сақтандыру компаниясының есебінен тағы 1 күнкөріс деңгейінен, төртіншісі мынау азаматтардың өзінің бана зиянды жағдайларда жұмыс істейтін азаматтардың өзінің жинақтаған зейнетақы салымдарының қорының есебінен, яғни міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының есебінен жүзеге асырылады. Енді бұл жерде бұл бана 208 000 деп айтып отырған ол орташа есебі, кейбір азаматтарда ол одан да көп болуы мүмкін. Себебі банағы жинақ салымдары енді әркімде әртүрлі ғой, азаматта айлық жалақысына байланысты, сәйкесінше оның көлемінде көп болуы мүмкін. Мысалы 300-400 000-нан аса болуы мүмкін. Бұл тек қана арнайы төлемнің көлемі. Иә, арнайы төлем. Ал сол арнайы төлемді тағайындау шарттары қандай? Бұл жерде негізгі бір 2 шарт, басқа артық шарттар жоқ. Бұл міндетті түрде банағы арнаулы әлеуметтік төлемді алатын азаматтың 55 жасқа толуы, зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін азаматтың 55 жасқа толуы, және кемінде 84 ай міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының болуы. Осы 2 шартқа сәйкес келген жағдайда азаматтар бана арнаулы әлеуметтік төлемді алуға өз өтініштерін білдіре алады. Ол өтінішті қайда өткізу керек, қай жерде жазып қалдыру қажет? Өте дұрыс айтасыз. Бүгінгі күні бана арнаулы әлеуметтік төлем бұл 2 түрде жүзеге асырылады. Өздеріңіз білесіздер, бүгінгі күні зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істеп жүрген азаматтар бар. Бәрі, және екінші бұл бана зиянды еңбек жағдайларында бүгінгі күні жұмыс істемейді, бана жұмыссыз азаматтар бар, бірақ 55 жасқа жеткен, және де банағы айтып отқан 84 ай немесе 7 жыл міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бар азаматтар. Әрине ол азаматтарға бана 2 көзден жүзеге асырылады, өйткені бүгінгі күні ол кісілердің жұмыс берушілері де жоқ, банағы сақтандыру компаниясымен де келісім жасалмай, сәйкесінше ол кісілерге 2 көзден жүзеге асырылады. Ол бірінші кезекте мынау республикалық бюджеттен 2 күнкөріс деңгейінде, және екінші көзі ол банағы өздерінің зейнетақы салымдарының есебінен. Ол азаматтарға тікелей банағы халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүгіну керек, сәйкесінше сол жерден тағайындалады. Мынау 4 күзден жүзеге асырылатын әлеуметтік арнаулы төлем, ол жұмыс беруші арқылы проактивті форматта жүзеге асырылады. Банағы еңбек шартын бұзған сәттен бастап, немесе бана зиянсыз қауіпсіз еңбек жағдайларына ауысқан туралы жұмыс беруші банағы бүгінгі күні HR еңбектейді, ақпараттық жүйе бар. Бана еңбек шарттан есепке алу жүйесі соған енгізген сәттен бастап ол проактивті түрде тағайындалады. Ол жерде ол азаматтарға
анда мында барын қажеті жоқ. Демек, енді сіздің айтқаныңыздан түсінгенім, 55 жасқа толып, кейінгі 7 жыл сол зиянды ортада жұмыс істеген азамат, бірақ қазір зейнетақыға шығып кеткен болса, оған тағайындалады деп. Әрине, тағайындалады. Түсінікті. Жаңа енді төрт көзден жүзеге асырылады дедіңіз, ол зейнетақыға шыққан болсын, болмаса ол жұмыс орнына кетіп қалған азамат болса, екі көзден жүзеге асырылады. Енді өзіңіз айтып өттіңіз ғой, Қарағанды облысында 1900-ге жуық өтініш келіп түскен деп, демек көш басындағы сол облыс, сол өңір. Бұл енді зиянды орта деп біз көбінесе қай жерлерді айтамыз. Бұл кеншілер, жұмыс істейтін шахталар, одан кейін кен байыту фабрикалары болуы мүмкін. Тағы да бір атап өтіп кете аласыз ба? Одан бөлек жа Қостанай облысы деп айтып өттіңіз, екінші қатарда келе жатқан орында. Енді бүгінгі күні өздеріңіз білесіздер, бана міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары ол бана зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін азаматтарға жүзеге асырылады. Ол банаға міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бана біздің бүгінгі күні министрліктің бұйрығымен бекітілген тізбе бар. Сол жерде 2300-ге тарта қызмет түрі мен кәсіп бар. Әрине, оның ішінде бана өзіңіз атап өткен, әрине, Қарағанды облысы, банаға Шығыс Қазақстан, Қостанай облыстары өндіріс ошақтары көп, банаға өндіріспен байланысты кәсіпорындары басқа өңірлермен салыстырғанда көп болғаннан кейін, сәйкесінше осы өңірлерде азаматтар көп өтініш білдірген. Өйткені ол кісілерде банаға міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарда сәйкесінше беріліп отырды уақытылы. Енді бұл жерде айтатын нақты, енді ол жерде бана өзім айтып өткен, бана 2300-ден аса кәсіппен қызмет түрі бар. Оны нақтылап бүйтіп айтатын болсақ, бана мұнай газ саласы бар, мына тау-кен өндіріс саласы бар, жеңіл өнеркәсіп, атом өнеркәсібі бар мысалы. Бір қатал қызмет түрлері бар, бана зиянды деп танылған. Сол азаматтар енді бүгінгі күні өтініш білдіре алады сол тізбеге сәйкес. Ал егер де сол зиянды ортада жұмыс істеген қызметкер жұмыс орнын ауыстырса, ол арнайы төлемді алуды тоқтата ма? Жоқ әлде ол жалғаса бере ме? Жоқ, енді бұл арнаулы әлеуметтік төлемнің негізгі шарты бұл зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейтін азаматтарда зиянсыз еңбек жағдайын ауыстыру, немесе банаға еңбек демалысын зейнеткерлік жасқа жеткенге дейін, немесе қызмет істемей сол арнаулы әлеуметтік төлемді алуға мүмкіндік беру ғой. Енді бұл жерде әрине бірінші кезекте ол бана 55 жасқа дейін зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істеп, одан кейін бана арнаулы әлеуметтік төлемге өтініш білдіріп, арнаулы әлеуметтік төлемді алып, одан кейін барып банаға бір жеңіл жұмысқа орналасам десе, ондай шектер жоқ, ол кісіге жұмыс істей беруге болады. Қосымша арнаулы әлеуметтік төлемнен қосымша жалақысын алып жұмыс істей берсін, ол жерде ондай заңда шектеу жоқ. Арнаулы әлеуметтік төлем жалғаса береді төлем. Міндет 55 жастан асқан болуы керек, және де 7 жыл соңғы жағы. Бұл жерде соңғы деп айту қате болар, әрине бұл жерде 84 ай жиынтығында. 84 ай жиынтығында. Енді қазір дайын болса, режиссерлар қосса, бізбен тікелей байланысқа экономист Меруерт Махмұтова ханымды. Әріптестеріміз дайын болса, тікелей байланысқа қосса. Меруерт ханым, қайырлы кеш, естіліп тұр ма? Естіліп тұр ма, Меруерт ханым, қалай естіп тұрсыз? Я қазір естіп тұрмын, я бір бетте кедергі болып еді, қазір жақсы естіп тұрмын. Қайырлы кеш. Сәлеметсіздер ме? Уақыт тауып қосылғаныңызға алғыс білдіреміз. Енді айтып отырмыз, елімізде жалпы әлеуметтік төлемдер түрі көп қой, олардың мөлшері де жыл сайын ұлғайып отырады, айлық есептік көрсеткіш көтерілген сайын. Енді дегенмен әлеуметтік төлем көлемі артқанымен әлеуметтің жағдайы жақсарды ма? Енді әлеуметтік төлемдер азаматтың өмір сүруін, жағдайын жақсартуға қаншалықты оң әсерін тигізеді? Экономист ретінде осыған қатысты сіздің пікіріңізді білсек. Өте орынды сұрақ, рахмет. Өзім айтып жүретінім, елімізде кедейлік деңгейі бүгінгі таңда анықталуы өте төмен. 43407 деді, және еңбек министрлігінің өкілі содан 70% ғана алып, сол 70%-дан 28000 бірдеңе дейіні бар, содан төмен болса, отбасының кісі басы табысы сонда ғана әлеуметтік көмек кедей отбасы дегендей соларға тағайындалады. Сондықтан біздің елімізде кедейлік деңгейі мөлшері 1 миллион азаматтың саны. Бірақ Қазақстан дамуы жоғары жалпы ішкі өнімді кісі басы санағанда
жоғары даму елдеріне жатады. Сондықтан дүниежүзілік банктың бағалауы бойынша бізде енгемі азаматтың бір күндік күнкөріс деңгейі 5,65 доллар болу керек. Сондықтан дүниежүзілік банктың санауы бойынша Қазақстанда онда кедейлік деңгейі 3 миллион адамға жуық болады. Сонда дәл осы көмекті бәр азаматтар алатын еді. Сондықтан бізде осы кедейлік деңгейін анықтасақ, сонда әлеуметтік жағдай жақсаратын еді. Ол бір. Екіншіден, ең төменгі жалақыны келесі жылға қарап отырсам, кеше ғана қаржы министрлігі келесі жылға ең төменгі жалақыны 85 мың теңгеде қалтырамыз деп жоспарлап отыр. Бірақ бізде 85 мың теңге осы күнде алып отырған азаматтардың саны 1,8 миллион азамат. Енді 85 мың алып отырған отбасы әрине кедейлікке жатады деп айтар едім өзім, себебі кісілер жұмыспен қамталған, жұмыс болғанның өзінде отбасын асырай алмайды. Сондықтан осы жағын ең төменгі жалақына санап жатырмыз дегенге еңбек министрлігіне 3 жыл болды, бірақ методологиясын ашық жарияламады. Сонда келесі жылға өзгерістер жоқ, осы мәселе әзір шешілмей тұр. Сондықтан тағы бір мәселе айта кетер едім, ол жұмыссыздық. Бізде жұмыссыздық дегеніміз енді әрине бұл әлеуметтік жағдайды көрсетеді. Жұмыссыздық мөлшері 5%-дан сәл төмен болып тұр, бірақ шындыққа қарасақ 2,2 миллион азаматтар жұмыспен өзін өзі қамтиды деп саналады. Бұл азаматтардың тұрақты табысы жоқ, бұл азаматтардың әлеуметтік былайша айтқанда бюджеттен келешекте алатын төлемдері жоқ. Сондықтан бұл тұрақты табыс болмағансын азаматтардың келесі зейнеткер болып жатқан кезде тұрақты зейнетақы да болмай, тұрақты күн көретіндей. Сондықтан осындай мәселелер шешілсе әлеуметтік жағдай азаматтардың жағдайы жақсаратын еді деп сенім білдіргім келеді. Меруерт ханым, енді біздің бүгінгі негізгі тақырып бұл мынау зиянды еңбек жағдайларында жұмыс істейтін қазақстандықтарға арнайы әлеуметтік төлем жайында болып отыр. Әрине түсініп тұрмын, бұл мәселе шешіліп жатқанын қолдаймын, бірақ әлі де шешілмеген сұрақтарды айтып өттім. Құлағына алтын сырға дейді ғой, біздің үкіметтағы еңбек министрлігі де осы мәселелерді шешеді деп сенім білдіргім келеді. Иә, әрине сіздің жағы айтқаныңыз орынды, айтқаныңыз түсінікті. Енді студияда міне өкілі отыр, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің Шалқар мырза. Меруерт ханымның айтқанын алып қосарыңыз. Рахмет, әрине бұл сабағына бірқатар бүгінгі күні азаматтардың әл ауқатын көтеру бойынша бірқатар мәселелерді атап өтті. Оның ішінде бүгінгі күні бағанағы ең төменгі жалақы бойынша, бағанағы өзіңіз білесіз, ең төменгі жалақы ол бүгінгі күні белгілі бір несі, бағанағы дипломы, білімі жоқ азаматтарға енді бекітілетін жалақы, одан төмен қарай уже белгілеуге шек қойылған. Енді еңбек кодексіне сондай шектеу кіргізілген. Әрине одан төмен қарай жалақы қарастыруға мүмкін емес, жоғары қарай оның шектеу жоқ. Сәйкесінше енді бүгінгі күні мен оны нақты бір 85 мыңмен біз қатып қаламыз деген ол не емес. Әрине мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, әрине өткен осы ағымдағы жылы ең төменгі жалақыны анықтау әдістемесі бекітілген. Әрине ол кісі бүгінгі күнге шейін көрмедім дейді, оны қандай себептері екенін оны нақты айта алмаймын. Жақсы, ол мәселені қосымша қарастырып айтамыз ол бойынша. Енді екінші жұмыссыздық мәселесінде айтып отыр ол кісі, енді бүгінгі күні білесіз министрлікте бірқатар жұмыс жүргізілуде, жұмыссыз азаматтарды жұмыспен қамту, оның ішінде жеке жұмысы неге тұрған центр трудовой мобильности дейді, әрине соған есепке тұрған азаматтарға жеңілдетілген кредиттер беру, өз шаруасын алуға. Әрине бұл жерде мемлекет тарапынан жұмыссыз азаматтарға өзінің кәсібін ашып белгілі бір саланы дамытамын, не болмаса өзіме жеке бизнес істеймін деген азаматтарға барша мүмкіндіктер қарастырылған. Әрине бұл кісі 5% дегенмен келіспеймін дейді, мен де ол кісінің айтып отырған несімен келіспеймін. Өйткені үкімет тарапынан, министрлік тарапынан азаматтарға, жұмыссыз азаматтарға бүгінгі күні барша қолдау көрсетілуде. Ол жаңағы бос жұмыс орындары жәрмеңкесімен қатар тағы да қандай іс шаралар? Енді бағанағы өзіңіз білесіз, жастарды жұмыспен қамту бойынша жастар практикасы деген бар. Оның ішінде бағанағы бүгінгі ол кісілерге алғашқы тәжірибесі бойынша, одан кейін мына зейнеткерлік жасқа серебряный возраст деген программалар бар. Субсидиярные рабочие места, белгілі бір жұмыстарға алған жағдайда үкімет тарапынан жұмыс берушілер қолдау үшін жалақысының белгілі бір мөлшерін үкімет өзі
өтеп беріп отырады. Сонда бір қатар бүгінгі күні бағдарлама жоқ бар енді жұмыстыққа қарсы. Түсінікті. Рахмет, Шылқар мырза, студиямызға келіп, енді біз қойған біршама сұрақтарға жауап бергеніңізге. Меруерт ханым, сізге де көп-көп алғыс білдіреміз, уақытыңызды бөліп тікелей байланысқа қосылғаныңызға. Құрметті көрермен, тағы бір мәрте таныстырып өтейін, студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің басқарма басшысы Шалқар Оразбеков және де экономист Меруерт Махмутова болды. Енді жалпы халықтың әлеуметін көтеретін осындай әлеуметтік төлемдердің жағы мөлшері көбейіп жатқан әрине қуантады. Одан кейін тағы бір қуантарлығы президенттің жолдауында айтылған мәселе араға жарты жыл уақыт салмай іске асырылғаны. Сондықтан да енді зиянды ортада жұмыс істейтін азаматтардың қазір біршама жағдайы жақсарып қалды осы әлеуметтік төлемдерге қатысты.